Былтыр солтүстік Қазақстан облысынан 77 адам көшіп кетті. Бұл мемлекеттік бағдарлама бойынша оңтүстік өңірлерден көшіп барған отбасылар. Себеп сан түрлі. Біреуі күннің суығына шыдамаса, енді бірі несиелік қарыздарына байланысты қайтып кеткен. Жалпы былтыр аймаққа Түркістан, Жамбыл, Алматы, Қызылорда, Маңғыстау облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласынан 2000-нан астам адам қоныс аударған. Олардың барлығы баспаналы болып, отбасы мүшелері көтерме ақы алды. Ал биыл келгендердің арасында қайтып кеткендер жоқ, дейді мамандар. Сол 22 отбасының ішінде 18-і мемлекеттік қолдау шараларын алмай қайтып оралған болатын. Оның ішінде 10 отбасы жағдайына байланысты, 4 отбасы ауа райы жағына, климатқа байланысты, 2 отбасы денсаулығына байланысты көшіп кеткен болатын.